Алтын мүйізді киік. Ертеде Бұлдыр мерген деген атақты аңшы болыпты. Өзі мерген әрі қарулы, ақылды, ержүрек адам екен. Бір күні ол аңға шығады. Орманды, тауды аралайды. Шаршаған соң бір ағаштың көлеңкесіне келіп демалады. Бұлдыр мерген қарсы алдында ағып жатқан бұлаққа қарап отырады. Сөйтсе байқамапты. Бұлақтың арғы жағасында үлкен жартастың түбінде бір киік жайылып жүр екен. Екі мүйізі күнге шағылысып жарқырайды. Тіпті көз қаратпайды. Бұлдыр мерген өз көзіне өзі сенбей таңдана қарады. Шын киік, екі мүйізі қарағайдай алтыннан екен. Ол киікті атып алмақ болып садағын кезейді. Сонда алтын мүйізді киікке тіл бітіп, «Сабыр ет, мерген» деп Бұлдыр мергенді тоқтатады. Аңшы оның жанына келеді. Ол аң аулап жүріп, бұрын соңды мұндай ғажапты көрмеген екен. Қатты таңғалады. Алтын мүйізді киік әп-сәтте алтын мүйізді ақ сақалды шалға айналады. Үстіндегі киімі күмістей жарқырайды. Ал екі алтын мүйізі сол қалпында қалады. Бұлдыр мерген ештеңе демей, ғажапқа таңдана қарайды. Осы тауда Бұлдыр мерген деген атақты аңшы батыр бар деп естіп, соны іздеп шығып едім. Оны білмейсің бе, балам, дейді ақсақалды шал. Отағасы, ендеше сол Бұлдыр мерген мен боламын, дейді аңшы. Рұқсат болса, балам, сені іздеп шыққан шаруамды айтайын. Айтыңыз. Менің балам жер асты елінің ханы. Мен соның туған әкесімін. Қаламызға жақын жерде терең сай бар. 20 жыл болды, сонда бір айдаһар мекендейді. Бүкіл ел жұртыңды қалаңмен жұтамын дейді. Және сол сайдың маңына барған адам болсын, мал болсын, әйтеуір жандыны құтқармайды. Соған ешкімнің де күші жетпейді. Оны тек Бұлдыр мерген ғана жеңеді деген соң, халқымызға бір жақсылық бола ма деп, сені іздеп шығып едім, дейді ақсақалды шал жылап. Жарайды, деп Бұлдыр мерген сауыт сайманын сайлап, алтын мүйізді шалға ілеседі. Олар жер үсті мен жер астын жалғастыратын үңгірден өтіп, қарттың қаласына барады. Бұлдыр мерген бойына бар күшін жинап, қолына 100 құлаш алмас семсер алып, айдаһар жатқан сайға келеді. Жотаға шықса, боран соғып тұр екен. Желдің қаттылығы соншалық таудың екі бетіндегі тасты ұшырып кетіп жатыр. Бұлдыр мерген қаһарланып, семсерді беліне көлденең ұстап, күшті леппен тартып жатқан айдаһарға қарай жүреді. Сұрапыл боран оны ұшырып отырып, айдаһардың аузына бір-ақ апарады. Өткір семсерден айдаһар қимылдауға шамасы келмей қалады. Алай-түлей соққан боран да тоқтайды. Боран айдаһардың лебі екен. Айдаһардан жапа шеккен жұрт шат-шадыман қуанышқа бөленеді. Бұлдыр мергенді қоршап алып, қошеметтеп қалаларына әкеледі. Улан асыр той жасайды. Алтын мүйізді шал, балам, сен өзі шаруа адамы екенсің. Аң аулап қана тіршілік ететін көрінесің. Бізде мал да, дүние байлық та жетеді. Сен енді осында қалып үйлен, дейді Бұлдыр мергенге. Бұлдыр мерген бұған көнбейді. Менің ауылым, туысқандарым бар артымда. Оларды тастап, мен мұнда өз басымның жақсылығын күйттеп қала алмаймын, дейді. Бұлдыр мергеннің мұнда қалмасын көрген алтын мүйізді шал оған ханның қазынасынан көп алтын, асыл дүниені сыйға тартып аттандырады.
Сөйтіп осыдан соң бұлдырмергеннің ауылы да әлденіп күн көрісін жөндеген екен дейді.